Жамбыл облысы Байзақ ауданындағы жарылыс кезінде зардап шеккендердің біреуі ауыр халде. Дәрігерлердің айтуынша денесінің 85%-ын күйік шалған. Қазір ол Тараз қаласындағы көп салалы аурухананың реанимация бөлімінде жатыр. Науқасқа медициналық көмек көрсету үшін Алматыдан ұлттық шұғыл медицинаны үйлестіру орталығынан мобильді бригада жетті. Сондай-ақ кеше Елордадан нөмірі 1-ші ауруханадағы күйік ауруын емдеу бөлімінің мамандары барды. Ем-дом барысында жергілікті дәрігерлер өзге өңірлердегі тәжірибелі әріптестерінен жеті рет бейне байланысқа шығып кеңес алды. Десе де науқастардың туыстары ем-домды Елордада жасау керек деген пікірде. Ал дәрігерлер денсаулығы тасымалға жарамайтын алға тартып отыр. Мәселен, денсаулық сақтау министрлігі мен өңір басшысы бақылауға алған. Еске сала кетейік, әскери бөлімдегі жарылыс 26 тамыз күні болды. Төтенше жағдайдан 15 адам қаза тапты. Бірнешеуі жараланды.